Нұрекең барын салып алыр, бірақ енді ренжімеңіз, Нұреке. Мынау кім, Кәмшатқа бір бойдақ жігіт керек сияқты. Сонда ашылатын сияқты. Гүлназ, мына құрдастардан бар ма? Аға, ассалаумағалейкум. Есіміңіз? Алейкум. Асланбек. Асланбек браттың мынаусына риза болдым. Келт-келт та деді ғой. Соған қарағанды құдашаны былғап-былғап орнына қоям деген сияқты. Так, Асеке, сіз Гүлназға кім боласыз? Кенжебек дейтін папамызға коллектив. Коллектив па? О, Кенжехан коллективі, о, Кенжеха. Рахмет. Біздің Кенжебек ағаны мазаламаңдар. Ол көрші үйдің тойында жүрген сияқты өзімен өзі бұрышта отырады, тамағын жейді. Сосын Айнұр мама тұр дейді, тұрады, отыр дейді, отырады. Ойнап айтам, ойнап айтам. Ал, Кәмүш, Асеке, ағайын поддержка керек, кеттік. О! Асеке! Шапалақ қайда? Қошемет қайда? Айқай-шу қайда? Кенжехан коллективі. О! Поддержка қайда? Асеке молодцы! Былай жасақ, Асеке молодец. О, Асеке, Кәміш, сен былай тұр. Жоқ, Асеке мана бүйтті ғой. Билеген кезде деді ғой. Вот міне шынайы. Кенжехан коллективі ғой да? Давай, Айнұр маманың коллективі қайда екен? Көрейік, кім мықты? Айнұрдың коллективінен бар ма мамамыздың? Айқай-шу қайда? Сіздердің бастарың жасайды екен. Неге деш? Абыйонға қарай жіберген екен кәдімгідей. Так, сенің әлің келмейді, менің әлім келмейді, давай сен шық деп. Так, есіміңіз? Назым. Кім боласыз? Коллектив Айнұр апай. Айнұр апай, қайда жұмыс жасайсыздар? 36. Не болып? Мұғалім. Ойбай, қасқамыз. Миы ашып келіп осында келіп тұр ғой. Көрдіңдер ма? Миы ашып кеткен адам тойда отырғанда неше түрін жасайды. Мана байқадыңыздар ма? Мен той басқарып жатырмын ғой. Кілең мұғалімдер ма өздерімен өздері көздерін жұмып, иә, қолдарын көтеріп бүйтіп отыр ғой. Мен қасқа бұларға не болып қалды екен, бірдеңе болып қалған жоқ па десем, а, мұғалімсіңдер ма? Бәсе болды ғой өзі. Так, Асеке, Айнұр маманың коллективі. О, Асекең бүйтіп бірдеңе шығарайын тұр ғой қазір өйстіп өйстіп. Ал шынайы поддержка кім мықты осы жерден анықтаймыз. Рахмет. Құда бала, қызы бардың назы бар дейді, 5000 теңге дайында. Кім жеңеді? Асекең, Назым, біреуіңе береміз. Рахмет. Көрдің ғой, мұғалімдер ғой. Аурам десең, аурам деп айтыңдар сендерге. Құттай күтіңдер. Ал кеттік, Асеке, Назым. Рахмет. Мынандай 500 теңгенің музыкасына билемейді. Сен кәдімгі дірілдететін би қос, мынаны сен мынау не деп атқандарды. Басыңды боқпа, көтер. Кеттік. О! О! Айда! Айқай-шу қайда? Шапалақ қайда? О! Қошемет қайда? Айқай-шу қайда? Кетті, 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 кетті. Шапалақ қайда? О! О! Үй! О! Рахмет. Асеке, Асеке, сен дейтін. Мынау Назымның барлық жерін ұстап болды ғой, мынау билеп атып. Нзат, мынау, нзат. А? Дұрыс адам әкелшейші. Мә, мә, ойбай. Адам менсінбейді ғой Назым деген. Назым, күшті биледің, барыңды салып жатсың. Просто сен қорқып кеткен сияқтысың бүйткеннен де. А, қорыққан жоқсың ба? Ал кім жеңді? Сонымен Кенжеханның коллективі қалай? Рахмет. Жоқ, біздер тойға келдік қой. Бұл кісілер жайлап 80 жылдық қой, жайлап отыр ғой өздері, әңгіме айтып. Ешкімге зиян жоқ, былай қарай. Анамыздың коллективі! Мынаның бәрі мұғалімдер ме оның? Ұсқындарын қарашы, ұрысып айқайлап қалған ғой балдарға. Қалай десем, деп кәдімгідей. Рахмет. Кім, 5000 теңге бере ғой. Кел, Абай, кел, 5000 теңге бер. Ей, жынданба. Аузың жыбырлатпай кетей. Бар. Өзің сондай. Ішіңнен боқтап батсың ғой мені кетіп. Рахмет. Сонымен, құрметті ағайындар, мына сыйлықты кімге береміз? Кімге? Мұғалімдердің айқайын естігілеріңіз келе ме? Анашымның коллективі! Кенжехан! А, болды, болды. Бензині таусылды ол, бензині дауысы. Рахмет. Жоқ, жоқ, мен дейтін, ол құдаша, ол өзімен өзі жүрген адам ғой, ол демеңдер. Оған істеме, Асеке, сен дейтін істеме. Так, қыздың жолы жіңішке, ұлдың жолы қотыр-қотыр дейді. Ойнап айтам. А? Тағы бір би ме? Мә, мына стол өздерімен өздері қызық қарап отыр кішкене кәдімгі. Рахат. Давай асаба, тағы бір билет дейді. Давай онда, сіздер қараңыздар, сіздер дауысқа салмайсыздар. Мына оң жақ қанат салады. Кімге береміз? Шынайы келген. Бір би қосылады, өздеріңіз анықтайсыздар. Е? Ал кеттік. А, модрем? Модрем токой. Ау, қазақша? Өздері билемегесін деймін, рахат деймін кәдімгідей. Анандай билет, мынандай билет деп. Ал кеттік, жібер! Аха! Ей! Айқай-шу қайда? Поддержка қайда? Шапалақ қайда? О! Мамамыздың коллективі қайда? Кенжеханның коллективі қайда? Коллектив! Ей, ей, болды, ей! Мә, рахмет. Қасқа 5000 теңгені істетпейді қасқа. Ойнап айтамын, Асекеңге марат емес, шынайы талант иесі. Так, сіздер үндемейсіздер, дауысқа салмайсыздар. Дауысқа салмайсыздар. Сіздер айтасыздар. Бірінші Аслан деймін, сосын Назым деймін. Шынайы. Аха, қызық көрдіңіздер ғой. Ал, сонымен. А, болды, болды. Ана кісіге не болды? Ал. Аслан! Рахмет. Жоқ, без музыка. Аслан! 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 Назым! Назым! Рахмет. Екеуіне 2500-дан берейін тұрық қой. Екеуі тең ғой. Да, ал Назым, кел. Асеке, дұрыс. Қаншама қонақтар осы жерде отырды. Бірақ мен Аслан мен Назымға риза болдым. Кім шығады дегенде ешкім шыққан жоқ. Біздің елдің жігіттері жігіттердің төресі дейді. Міне Аслан ағам бір ауыздан атып шықты. Сөз жоқ, молодец Асеке. Және де қапы қалмай Назымға да ризамыз. Рахмет. Мә, қолын берсем қолын береді кәдімгі. Иә. Так, Асеке, мынау сізге. Мынау Назым саған. Рахмет. Мұғалімдерде ақша көп болады ғой. Назым, мынаны саған берем, 2500 теңгені Асланға апарып бересің. Мә, ұялмай алып алады кәдімгі. Рахмет. Ал, жайғаса қойыңыздар, қол соғып қошемет көрсетейік. О. Рахмет. Асеке, сен бойдақ па едің? Жақсы. Рахмет. Иә. Ал енді, құрметті ағайындар, мен енді айтып жатырмын ғой, қаншама құдашалар көріп жүрмін осы тойда. Ең әдемі, осы 4 жыл болды той басқарғаныма. Ең сұлу құдаша ол, қош келдіңіз. Ана Кенжеханмен қасында соперница болған екі адамға мына сыйлығымыз бар, приз. Рахмет. Назым мен құдаша ғой. Қол соғып қойыңыздар, қошеметтеріңізді аямаңыздар. Рахмет. Екінші адам мына құдаша болды. Иә. Рахмет. Өнерің үстем болсын. Өнерің үстем болсын, осындай деп. Ой, молодец. Рахмет. Ал енді Камуш келші, құрметті ағайынды, айтып жатырмын ғой. Құдаша өте керемет жан ғой, айтыңыздаршы, қол соғып қойыңыздар, сөз жоқ, мақта. Кім? Аманжан, Гүлназ, сіздерге үлкен рахмет айтамын. Мен де бойдақпын. Иә, Камуш, сіз де бойдақсыз ба? Иә. Кенжебек аға, Айнұр мама, тойларыңды өздерің басқарып алыңдар. В общем, я счастливый, вот и все. Я счастливый, как никто. Я счастливый лет уж 100. Я счастливый. Камыш. Камыш, мынау саған. Камыш, кетпеші, Камыш. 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 Кетші, жинап түсіндірші. Жүрегіңнен бір орын бер, бір орын. Рахмет. Камыш. Рахмет. Атынан, коллективтің атынан құдашаға. Ой, Камуш, рахмет, осының бәрі саған, осының бәрі саған. Камшатқа бір қол соғып қойыңыздар, құрметті ағайындар, сөз жоқ. Жүрегіңнен бір орын бер, бір орын бер